өте қуанам. Осы мына жаңа буын шығып жатыр. Мұндай жастар жоқ. Былай жинақы бір-бірімен осы байланысып бірігіп сондай тіл жасап жатқан жастар мен көрмеймін. Бірақ біздің ауданда осындай өте жақсы, керемет. Қолдаймыз біз. Тағы не керек бәрін. Бізде қазір мына Бәйдібек ауданында Телеграмда, WhatsApp жүйелерінде осындай 5-6 группалар бар. Оның атап өтетін болсақ жаңағы Бәйдібектік мал базар, берекелі Бәйдібектік құс базар, жаңағы ерікті жастар деген осылардың барлығы соның ішінде жаңағы жиналып, мал базар болсын, қандай да сатылымға түскен барлық дүниелерді осы WhatsApp арқылы сатылып отыр қазір. Алтайский крайдан қалмық, асыл тұқымды қалмық фамилиясы жаңағыдай. Оны көбейту мақсатында. Карантин кезінде ешқандай еш-жаққа шыққан жоқпыз. Онлайн түрінде жаңағыдай желіден таптық. Өзім сияқты арғы өттегі жаңағы Алтайский крайда кәсіпкерлерді Победа деген жаңағы өнеркәсіп жаңағы өздері тірлігін жасап жатқандар. Сол арқылы договор жасап, ешқандай қиындығы жоқ. Барлығы жақсы, қазір өзіміздің қорамызға мал өсіп отыр. Бәйдібек ауданында үлкен чаттар жұмыс істеп жатыр. Пандемия кезінде мал сату, егін сату, жалпы сату мәселесі өте қиындағандықтан үлкен чаттар, берекелі Бәйдібек чаттары құрылып, чат арқылы бір-біріне тауып, сатушы мен алушы кездесіп, үлкен жұмыстар жатқанды. Сонымен қатар бұл деңгейді Құдай қаласа жалпы Бәйдібек ауданында емес, басқа облыстарға таратып, үлкен жетістіктерге жетіп, жалпы өзінің шаруаның пайдасына, қалтасына ешкімге желінбей, өз пайдасын көбірек молайтуына үлкен себепкер болайын деп тұр.